Assalamu alaikum. Tikelay eferde jañalıktar studiyadan Talqat Alman. Travel System компаниясының алаяқтық әрекетінен зардап шеккен туристердің алғашқы легі өткен түні Қазақстанға оралды. Түркиядағы Жерорта теңізінің жағалауынан оларды Air Astana компаниясының ұшағы алып кеткен. Билеттерді ұшу кестесіне сай келмеген жолаушыларға тағы қосымша 100 доллар төлеуге тура келді. Демалысы бұзылған жерлестеріміздің айтуынша, олар асығыс түрде мейрамханаларды босатуға мәжбүр болған. Тек Түркияның өзінде қонатын орын таппай балашағасы мен көше паналаған туристердің саны 700-ден асып жығылады. Туристік агенттіктер қауымдастығы келтірген мәліметтерге сүйенсек, араб әмірліктері Еуропа және басқа да елдерді қосқанда алданған туристердің ұзын саны 1500-ге жуықтаған. Алдын ала есеп бойынша азаматтарға келтірілген шығынның жалпы көлемі 8 миллион доллар шамасында. Такова ситуация, то что выселяют всех с отелей. Отельдерден бәрін шығарып жатыр. Ақшасы аз азаматтар балашағасы мен сөмкелерін арқалап көше паналауға мәжбүр. Қуанышымызға орай Air Astana компаниясының ұшағына ілігіп елімізге оралдық. Осы рейске билеті бар азаматтардан басқалары 100 доллар төлеп қайтып келді. Отандастарымыздың бірі елге осылай қайталмай жатса, енді біреулері мәжбүрлі түрде жеткізілуде. Беларусь Республикасының бас прокуратурасы халықаралық іздеу жарияланған 4 адамды Қазақстанға экстрадициялауға келісім берді. Мұндай өтінішті еліміздің бақылау органдары жасаған. Сұрау салынғандардың бәрі Қазақстан аумағында қылмыс жасағандар. Олардың үшеуі Қазақстан, біреуі Түркия азаматы. Күдіктілер қылмыстық топ құрып, аса ірі көлемдегі экономикалық контрабандаға барған деп айыпталуда. Айта кетейік, Беларусь Республикасының құқық қорғаушылары экстрадициялаған 4 адамның барлығында қаңтарда қолға түсірген. Оларды Қазақстанға тапсыру екі мемлекет арасында арнайы бекітілген келісімнің арқасында мүмкін болып отыр. Ал Ақышта 6 жылға сотталған Диас Қадырбаевты Қазақстанға экстрадициялауға дәл осындай келісімнің жоқтығы кедергі келтіруде. Бұл туралы бас прокурордың бірінші орынбасары Йоган Меркель мәлім етті. Оның айтуынша, егер Қазақстан мен Америка арасында сотталғандарды беру туралы конвенция ратификацияланса, Қадырбаевты елге әкелуге болады. 2013 жылы Бостон терактісін тергеу ісіне кедергі келтірді деген айып тағылған Диас Қадырбаевқа үкім сәрсенбі күні шыққан болатын. Ал Азаматта Жаяқовтың ісі бүгін қаралады. Оның қорғаушысы Аркадий Бухтың айтуынша, мемлекеттік айыпталушылар азаматқа бір келісімге келуді ұсынып отыр. Сонда небәрі 3 жыл сұрамақ, ал азаматтың қамауда отырғанына 2 жыл болғанын ескерсек, енді небәрі 1 жыл отыратын болады. Елімізде көші-қон ағынын азайту үшін Қазаид агенттігін құру көзделуде. Бүгін мәселе Бұл мәселе мемлекеттік хатшы мен Біріккен Ұлттар Ұйымы Орталық Азиядағы босқындар істері жөніндегі жоғарғы комиссары басқармасының өңірлік өкілімен кездесуінде талқыланды. Гүлшара Әбдіхалықованың айтуынша, Қазақстан қоныс аударған адамдар үшін транзиттік ел болып табылады. Демек, Орталық Азияда болуы мүмкін қауіптердің алдын алу мақсатында бірлесіп жұмыс істеу қажет. Сондықтан тараптар көші-қон саласындағы ынтымақты нығайтуға мән берді. Қазақстанның барлық босқындар мәселесін жүйелеуге мүмкіндігі бар. Мұнда мемлекеттік қамқорлық жоғары. Дегенмен олардың елге салмақ түсірмеу үшін жұмыспен қамтуға және әлеуметтік қызметтерге қол жетімділігін арттыру керек. Ұлттық бірыңғай тестілеудің 3-ші күнінің қорытындысы бойынша ең жоғары балды 2 оқушы алды. Олар Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданындағы Үміт лингвистика гимназиясының түлегі Сымбат Қуанышқызы мен Оңтүстік Қазақстандағы Түлкібас ауданының 3 тілде оқытылатын дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының түлегі Лаура Әбдіәзімова. Осылайша еліміз бойынша максималды көрсеткішке қол жеткізгендер саны 4 адамға жетті. Жалпы бейсенбі күні тестілеу 61 бекетте өтті. Оған барлығы 56318 түлек қатысты, оның ішінде 100 балдан асырғандар саны 3154 болса, 3992 оқушы ең төменгі шекті деңгейден өте алмай қалған. Одан басқа 9 азаматтың тест нәтижесі түрлі заң бұзушылықтарға орай жоққа шығарылды. Тестілеу 8 маусымға дейін жалғасады. Қостанай облысында 4 түлік мал қырылуда. Белгісіз дерт кейбір шаруашылықтардың биыл алған төлдерін баудай түсіруде. Ірі қараның өлуі әсіресе Жангелдин ауданында өршіп тұр. Жергілікті тұрғындар бұл осыған дейін киіктерді қырған індет емес пе деп қауіптенеді. Себебі малдың жаппай өлуі тіркелген аймақ бөкендер қырылған алқапқа іргелес жатыр. Ал жергілікті мал дәрігерлер өлекселерден сынамалар алып облыс орталығына жіберген. Енді нәтижесін күтіп отыр. Біздің осы өңірде жүрген тілшіміз Абылай Маудановтың хабарлауынша,
Соңғы аптада өлген ірі қараның саны шамамен 79 басқа жеткен. Ауру белгілері аудандағы өзге ауылдарда да білінуде. 10 күннің ішінде 12 бас ірі қарам өлді. Кешкілік қамағанда сау мал, таңертең ауырып тұрады, кешке дейін өледі жаңағы мал. Аяғы сет, басы сет, биылғы төлдің жартысы кетіп тұр. Оңай емес қой енді. Оңтүстік Кореяда коронавирустан тағы бір адам қайтыс болды. Елде қауіпті дерттен қаза тапқандардың саны 4 адамға жетті. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, Корея елінде таяу шығыстық жұқпалы ауруға шалдыққандардың саны 41 адамға жеткен. Тағы 1600-ден астам тұрғын карантинде. Ал қауіпсіздік шарасы ретінде 3 бірдей провинциядағы 900 мектеп жабық тұр. Елде індетпен күресетін жедел топ жұмыс істеп жатыр. Айта кетейік, коронавирус қауіпі өршіп тұрған елде туристер дүрлігіп жоспарларын өзгертуге мәжбүр болған. Қытайда апатқа ұшыраған кеме сыртқа шығарылды. Соңғы мәліметтер бойынша аударылған теплоходтың астында қалып қойып, қаза тапқандардың саны 97 адамға жетті. 345 адамның әлі де хабары жоқ. Құтқарушылар көлікті су бетінен шығарғанмен із-түссіз жоғалғандарды табу қиынға соғатынын алға тартуда. Айта кетейік, Янцзы өзенінде апатқа ұшыраған туристік теплоход 5 күн бойы су астында жатқан. Кеме небәрі 2 минуттың ішінде аударылып, ішінде 400-ден астам адам қамалып қалған болатын. Оқиға орнында жұмыс істеген мамандар 14 адамның ғана өміріне араша түсіп үлгерген. Ең қиыны осы, шығыс жұлдызын сыртқа алып шығу болатын. Енді адамдарды іздестіріп, апат салдарын реттеумен айналысамыз. Ал Нигерияда жойқын жарылыс болып 30 адам көз жұмды. Қайғылы жағдай адам көп жүретін базарда болған. Жарылыстан жараланғандар саны 10 тағы ондаған түрлі жарақат алған. Куәгерлердің айтуынша жарылғыш зат көлікке қондырылып сол жерде іске қосылған. Оқиға орнын полицейлер қоршауға алып маңайын жіті тексеріп жатыр. Себебі жарылыс қайталану мүмкін деген қауіпте жоқ емес. Жақында ғана елдің Майдугури қаласында жан кешті өзін өзі жарып жіберген болатын. Ланкестік әрекетті әзірге ешқандай ұйым өз мойнын алған жоқ. Алайда бұл аймақта Бока Харам содырларының белсенді әрекет ететіні белгілі. Сыр елінде мерейлі отбасы байқауы мәресіне жетті. Ілгері зет, көшелі құрмет орнаған әулеттер бүгінгі қоғамда әр қырынан көпке үлгі бола алады. Байқауға облыс бойынша бақтын еңбекпен тауып, өнерді өрге оздырған 146 отбасы қатысты. Әрине, шежірелі шаңырақтардың ішінен суырып үздігін таңда оңайға соққан жоқ, дегенмен облыстық байқауда 9 отбасы дараланып, бірнеше аталымдар бойынша марапатталды. Бірінші орынға Айымбетовтар мен Нұрманбетовтер отбасы лайық деп танылды. Балықшы мен күрішшілер әулетіне отандық жипажайға жолдама тарту етілді. Марапаттау рәсімінен кейін қасиетті тұғым, қастерлі құндылық отбасы турасында театрландырылған қойылым сахналанды. Шара соңы мерейлі отбасы гимнін шырқаумен қорытындыланды. Биылдың ерекшелігі өткен жылға қарағанда осы облыстағы барлық ауылдардан осы байқау қызығушылық танытқан отбасылар көп болды. Олардың ішінде білім саласы, денсаулық, спорт, мәдениет және еңбек отбасыларда болды. Заңдастыру ісі жылжи бастады. Рақымшылық жарияланғаннан бері шетелдегі жылжымайтын мүлкін заңдастыруға 17 өтініш түссе, оның 11-і ресми тіркеліп үлгерген. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті басқарма төрағасының орынбасары Ерлан Сағынаев айтты. Рәсімделген баспаналар Ресей, Өзбекстан, Испания, Венгрия және Біріккен Араб әмірліктері секілді елдерде орналасқан. Отандастарымыз бұл мүліктері туралы ақпаратты осыған дейін құпия ұстап келген. Ал еліміздегі мүліктерін заңдастыруға қатысты өтініштер саны болса 40 мыңнан асады. Мемлекет басшысы айтқан бағыт бойынша жан-жақты жұмыс жасалу үстінде. Мүлкін құпия ұстағанына қарамастан шетелдегі баспанасын рәсімдеген азаматтар қандай да бір құқықтық жауапкершілікке тартылмайды. Қайта мемлекеттен мүлкін сақтауға қатысты қосымша кепілдік алады. Еуроодақ пен Орталық Азия ынтымақтастығы одан әрі артатын болады. Бүгін Астанада өткен жиында Орталық Азияның әлеуетіне баға беріліп, болашақта бірлесе жүзеге асатын жұмыстар талқыланды. Мәселен, одақ аясында сауда-саттық пен өнеркәсіп дамып, халық тұтынатын тауарларға да екі жақты жол ашылмақ. Іс-шараның өтуіне Еуразия ұлттық университетінің халықаралық және аймақтық зерттеулер орталығы мен Латвияның Қазақстандағы елшілігі мұрындық болып отыр. Себебі Латвия қазір Еуроодақ кеңесіне төрағалық етуде. Одақтың
еліміздегі өкілдік басшысы Аурелия Бушес ханым сөз алып, Азияның орталығы мен Еуропаны байланыстыратын қадамдарды баяндады. Жиынға шет мемлекеттердің Қазақстандағы елшілері де қатысты. Европейский союз и Казахстан. Еуроодақ мен Қазақстан тауар тасымалдауда тиімді серіктес. Қазақстанның тасымалданатын түрлі тауарлардың 50% Еуропаға жөнелтіледі. Бұл айналым алдағы жылдар жоғарылайды деп күтілуде. Қазақстан шет мемлекеттермен өзара байланыстарын тиімді іске асыруда. Иранға темір жол арқылы бағыт ашылды. Қытаймен де байланыстарыңыз нығайған. Батыс Қазақстан облысында жергілікті қамтуды дамыту мақсатында құны 42 миллиард теңге болатын 20 меморандумға қол қойылды. Бұл ретте өнеркәсіп кәсіпорындарының толық қуатында жұмыс істеуін қамтамасыз етуде маңызды міндеттің бірі екені анық. Осы меморандумдар аясында әріптестік туралы 100-ден астам іскерлік келісім жасалды. Жыл басынан бергі өңірдегі өнеркәсіп өндірісінің даму көлемі 281 миллиард теңге. Сонымен қатар қайта өңдеу үлесінің азаюына мұнайды қайта өңдеу мен металл бұйымдарды өндірісінің төмендеуі әсер етті. Сарапшылардың пікірінше отандық тауар өндірушілер демеу қаржы және несиелендіру бағдарламаларына белсенді қатысуы тиіс. Алайда нақты нәтижеге бәрібір бәсекеге қабілетті әрі сапалы өнім өндіру арқылы ғана жетуге болады. Өндірушілер ескеруі тиіс тағы бір мәселе дүкен сөрелеріне шығарылатын тауарларда қазақстандық өнім логотипінің болуы дейді мамандар. Тек бұнымен шектелмейді деді олар. Сонымен біз жаңа КПО мекемесімен де келісім сөз жүріп жатыр. Біздер енді оның жергілікті басшыларға қарап отырмаймыз. Бізге бастап жаңағы бағыттап бергеннен кейін біздер енді ар жағында өзіміз алып жүруіміз керек. Сол келісім шарттарды алға жүргізуіміз керек деп есептеймін. Все регионы, все местные исполнительные органы. Осы істің тек бастама ретінде ғана қалып қоймау бағытында барлық аймақтар, үкімет пен жергілікті атқарушы органдар белсенді жұмыс жасауда. Яғни қол қойылған кез келген келісім меморандумдар қағаз жүзінде емес нақты өмірде жүзеге асуына баршамызда мүдделі болуымыз қажет. Астанада алғаш рет өтетін Муз ТВ 2015 сыйлығы гравитация салтанатына қызу дайындық жүріп жатыр. Бүгін таңертең Филипп Киркоров бастаған Ресей эстрадасының әншілері ұшып келді. Кештің көрігін қыздыратын қонақтардың қатарында Ксения Собчак, Андрей Малахов, Максим Галкин сынды өнерпаздар да бар. Қонақтар ауқымды шараның Қазақстанда ұйымдастырылуын лайықты таңдау дейді. Тіпті Филипп Киркоров музыкалық шоуды тарихи шараға теңеді. Естеріңізге сала кетейік, Муз ТВ сыйлығы салтанаты бүгін кешкі 21:00-де Астана Арена алаңында өтеді. Огромная национальная премия. Меніңше бүгінгі Қазақстанда өткізілгелі жатқан шара тарихта қалатын ұмытылмас оқиға. Бұл өнер жолында жаныма жақын болып кеткен елдердің бірі. Барлығымыздың осы жерде қауышқанымыз керемет. Әзіргі осы, амандықта, саулықта, жүздескенше.